Саламатсыздар ма, құрметті оқырмандар. Математикадан 100 ұбт-ға дайындық есебі. Бүгінгі сабақта қарастырылатын нөмірі 6-шы есеп. Есептің шарты. Функцияның туындысын табыңыз. Y тең болады E-нің синус 2x дәрежесі. Алдымен көрсеткіштік функцияның туындысының формуласын жазып алайық. E-нің Gx дәрежесі функциясының туындысы тең болады E-нің Gx дәрежесі көбейтілген G функциясының туындысы, яғни дәреже көрсеткішінің туындысы. Осы ережемізді берілген функцияның туындысын табу үшін қолданайық. Сонда Y тең болады E-нің синус 2x дәрежесін жазып қоямыз. Бұндағы синус 2x дегеніміз бізде Gx-тің орнында тұр. Және жоғарыдағы формула бойынша көбейтеміз Gx-тің туындысына, яғни синус 2x-тің туындысына. Тең болады E-нің синус 2x дәрежесін жазып қоямыз. Көбейтілген синус kx функциясының туындысын еске түсірейік. Синус kx-тің туындысы k көбейтілген косинус kx-ға тең. Осы формуламызды синус 2x-тің туындысын табуда қолданатын болсақ, бізде мына жерде 2 көбейтілген косинус 2x шығады. Сонымен біз функцияның туындысын таптық. Енді бір ескеретін нәрсе, әдетте коэффициент өрнектің алдына жазылу керек. Сондықтан әдетте былай жазу қабылданған. 2 косинус 2x көбейтілген E-нің синус 2x дәрежесі. Сонымен біз мынандай жауап алдық. Берілген функцияның туындысы 2 көбейтілген косинус 2x көбейтілген E-нің синус 2x дәрежесіне тең екен. Сонымен құрметті оқырмандар, бүгінгі сабақта күрделі көрсеткіштік функцияның туындысын табуды қарастырдық. Осындай функциялардың туындысының ережесін бердік. Есеп шығару барысында синус kx-тің туындысын қолданатын болғандықтан синус kx-тің туындысында формуласын жазып кеттік. Ол k косинус kx-ға тең екен. Лайк қойды ұмытпаңыздар. Егер бейнеролик ұнаса, репост жасаңыздар, достарыңыз, құрбыларыңыз, сыныптастарыңыз таныс болсын. Зейін қойып тыңдағандарыңыз үшін көп көп рахмет. Келесі кездескенше.